Хан ордалы сарайшық мемлекеттің қорғауында болғанымен қараусыз қалды. Жеті хан жерленген тарихи орынды өзен суының шайып кетуі осының дәлелі. Бірнеше жыл бойы айта-айта жауыр болған мәселеге бүгін нүкте қойылды. Сарайшықты су шайғалы бері тарихшылар дабыл қақты, бірақ қаншама рет мәселе көтерілгенімен шешілмей келген еді. Бірақ биыл сен қозғалды. Қазір сарайшықты толық қалпына келтіру үшін жайық өзені жағалауындағы көне қаланың іргесін қымтап, жаға бекіту жұмыстар басталып кеткен. Бұл жобаның жалпы құны 1 миллиард 6 миллион теңгеден асады. 20 жыл бойы шешілмей келе жатқан мәселені қолға алып, жағалауды дұрыстап, оны бетонменен бекіту жұмыстарының басталғаны қуантады. Өте жақсы мінекей шешімін тапқай жатырсе. Бірақ та осыған байланыстен көптеген басқа мәселелер туындайды. Нан үстіндегі мәдени қабаттардың барлығы сақталу керек құрылыс жүріп жатқан кезде. Содан кейін құрылыс біткеннен кейін мынаның барлығын қайтадан әлгі консервация, реставрация, содан кейін туристік инфраструктуралар жасау, музей жасау деген сияқты мәселелерді сол қатар қолға алып бастау керек деп ойлаймын, бірақ тағы басы жаман емес. Археологтардың айтуынша, сарайшықты қалпына келтіру үшін қазба жұмыстарын да жалғастыру қажет. Егер қазынадан қаржы бөлініп, министрлік тарапынан қолдау тапса, сарайшық отандық туризмді дамытуға мүмкіндік береді. Мұны тыңдаған мәдениет министрі қолдан келгенше көмектесетінін айтты. Біз министрлік болсын, ары қарай былайша айтқанда біздің белгілі мамандар, біз қалай күн жылғаннан кейін бірден жұмысқа кірісуге біз дайынбыз. Қазір біз сарайшықтың бүкіл несін белгілеп, бірінші қоршау жасауымыз керек. Неге десеңіз, өздеріңіз көріп жатырсыздар, үй салынып жатыр, соның кейін мына жақта қайтқан адамдарды жерлеп жатыр. Қазір әкімшілікпен бірге келісіп, сол шараларды біз тоқтатуымыз керек. Жерді сарайшықтың жеке меншікке бергенде, немесе ары қарай былайша айтқанда дүниеге озғандарды басқа жерге ауыстыруда сондай жұмыстарын біз қазір қарастыруымыз керек. Айта кетейік, қазір өзен жағасындағы ежелгі қала орны қоршалған. Егер қазба жұмыстарын қолға алып, тарихи орын толық зерттелсе, сарайшы қалашығы аспан астындағы мұражайға айналмақ. Шолпан Қарақойшиева, Тілек Қабыл Ғұмаров, жаңалықтар қызметі.